Унир әлемнен ақпар. Қызылорда төрінде би падишасы Шара Жиенқұлованың 110 жылдығына арналған би фестивалі өтті. Қайнар Бұлақ фестиваліне 40-қа жуық би ұжымы мен жеке орындаушылар қатысты. Сайыс ережесіне сәйкес конкурсанттар қазақ биін және әлем халықтарының билерін билеп көрермендерді көзайым етті. Бұл конкурсқа 20 би ансамбльдері және 20 жеке орындаушылар қатысуда. Қайнар Бұлақ облыстық би байқауының ережесіне келетін болсақ, бірінші қазақ биі, бірінші айналымда ансамбльдер үшін қазақ биі, енді жас ерекшеліктері 4 жастан 25 жасқа дейін қатысып отыр қатысушылар. Ал жеке орындаушыларға келетін болсақ, олар екі айналымнан тұрады. Бірінші қазақ биі, екінші сюжеттік би, немесе халық биі. Ұйымдастырушылар би фестивалін дәстүрлі түрде өткізуге ниетті. Келер жылы қазақтың тұңғыш кәсіби балет мейстері Дәурен Әбіровтің 100 жылдығына орай Қайнар Бұлақ би конкурсы республикалық деңгейде өткізілуі мүмкін. Азамат Әуесхан, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.